Ассалаумағалейкум, амансыздар ма? Аты жөнім Арман Құдайберген. Неге кезет медиа порталының апталық жұмысына шолуды бастаймын. Ақша, карта және антикор. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Алматы қалалық департаментінің бір тергеушісі айғақ заттар сақталатын бөлмеден $300.000 мен құны $100.000 бағаланған әшекей бұйымдарды ұрлап әкетіп, Теннесси букмекерлік кеңсесіне ұтқызып жіберген. Және айғақ заттардың бір бөлігі әлі қайтарылмаған. Тұрақты оқырманымыздан жеткен дәл осындай хабарламаны оқып отырып, біз алғашында сеніңкіремедік. Қалай сонда? Күдіктіден тәркіленген заттар барлығының есебі бар емес пе? Және кінәсіздік презумпциясына салатын болсақ, сот үкімі шықпай жатып, ешкімде қылмыскер емес. Демек, күдікті сотта ақталып шығуы мүмкін. Және одан тәркіленген заттар көз қарашығындай сақталып, ешқандай шашау шықпауы тиіс. Жалпы тергеушінің мұндай іс-әрекетке, мұндай қылмысқа барады деген ой қаншалықты дұрыс? Біз осы сауалдарға жауап іздеп, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Әли Шпекбаевқа редакция атынан ресми сауалнама жібердік. Жауапта көп күттірген жоқ. Сіздерге аталған тақырып қызық болатын болса, сайтымыздағы ақша, карта, антикор атты мақаланы оқып көруді ұсынамын. Ел ішінде өткен аптадан бері көп талқыға түскен, айтылған, жазылған тақырып Борат. Атылған фильмнің режиссері әрі басты рөлді сомдаған актер Саша Барон Коэн не себепті Қазақстанды таңдағанын айтты. The New York Times басылымының электронды поштасына бұл сауалға жауапты Сашаның өзі жазып жіберіптіміш. Сонымен Барон Коэн не дейді? Шынайы өмірдегі Қазақстан кинодағы мүлдем ұқсамайды. Керісінше, заманауи әрі көрікті ел. Біз Қазақстанның таңдап алу себебіміз оны Америкада көбі біле бермей, сол себепті осындай жабайы фильм түсіруді мақсат еттік деп ақталыпты. Жалпы Борат шоу шыққанда консулдыққа алғашқылардың бірі болып бізде бардық. Қазақтың жігіттері бас консулға петицияны табыстағанда жандарында еді. Мінекей араға көп өтпей Саша Барон Коэн өзі ақталып Қазақстанды әдемі көрікті ел деп жатыр. Ал петициядағы негізгі талап қазақтың мемлекеттік рәмізін қорлаған Саша Барон Коэн халықтан кешірім сұрауы керекті. Ол күндердің де ауылы алыс еместей. 28 қазан күні Қазақстанда тырнақша ішінде ерекше оқиға орын алды. Каспий Газет банкі қазақстандықтардың басындағы мәселені аз уақытқа болса да ұмыттырды. Елдің бәрі таң атпастан тұрып әлеуметтік желіге жүгірді. Бірі менің шотымдағы ақшалар қайда кеткені, минусқа кіріп кеттім депсе, екінші бірі кім жібергені белгісіз менің шотымды толтырып қойыпты, банкке қарай жүгірдім деп жазып жатты. Жалпы 28 қазанда Каспий Газеттің қосымшасында техникалық жөндеу жұмыстары жүргізілді. Әдетте мұндай техникалық жұмыстар кешкі уақытта, түнгі уақытта ел шырт ұйқыда жатқанда жасалатын. Ал осы жолы күндізгі уақытта жасалғандықтан ол қара пиар айналды десекте артық айтпаспыз. Өйткені Каспий Газеттің қосымшасын 7 миллионға жуық қолданушысы бар екен. Осы 7 миллионға жуық адамның кем дегенде 1-2 миллионы осы күні Каспий Газет деп әлеуметтік желілерде жаңғыртты. Аптаның бейсенбі күні Шығыс Қазақстан облысында коронавирус инфекциясын жұқтырған 139 жағдай тіркелді. Бұл республика көлеміндегі ең жоғары көрсеткіш. Осы себепті бүгін Шығыс Қазақстан облысында блок бекеттер қойылды. Жалпы неге шығыста вирус өршіп тұр? Бұл сұрақ кім-кімді де мазалайтыны хақ. Мамандар оның себебін тұрғындар мен кәсіпкерлік субъектілердің эпидемиологиялық шектеу шараларын дұрыс сақтамауда деп түсіндірді. Ендігі кезекте қай өңірде, қай облыста блок бекеттер қойылуы мүмкін? Бұл жайлы сайтымыздың ел айдарында. Тақтар ойынын білесіз, ал патшалар ойыны дегенді естіп педіңіз. Мәселен, Ердоған мен Путин нағыз айырылмас дұшпандар. Бірін-бірі қолпаштай жүріп, сәті түссе арқадан қанжар сұғып қалуға дайын жүреді. Оған соңғы оқиғалар дәлел. Ердоған сондай-ақ Европаның белді басшыларымен Америка президенті Дональд Трамппен көптен жалаң қолмен айқасып, қырқысып жүргені бәріміздің назарымызда. Тілшіміз бұл жайында жақсы бір зерттеу материал жазған екен, және оған патшалар ойыны деп тақырып қойған. Қызық болса сайтымыздың әлем айдарында. Ал мен осымен апталық шолуды тәмамдаймын. Келер аптаға дейін аман болайық. Құдай берген армандарымыз орындалсын.